Шымкентте 150-ден астам сарбаз бен сержант әскери біліктілігін артырады. Қала әкімдігінің ұйымдастыруымен аумақты қорғаныс бригадасының запастағы әскери міндеттілерге арналған оқу-жаттығу жиындары басталды. Запастағы сарбаздар мен сержанттар қорған саласындағы біліктілігін артыруды бастады. 10 күндік жиынның мақсаты әскери резервті жинақтап, мамандардың білімін жетілдіру. Әскери оқу-жаттығу жиындарына жауапты аумақты қорғаныс бригадасының командирі полковник Ержан Сартбаевтың айтуынша, жиын соңында сарбаздарға әскери шен мен мақтау қағаздары табысталады. Шымкент қаласының аумақтық қорғаныс бригадасы кезекті әскери жиын өткізуде. Жиын ағымды жылдың 16-сы мен 25-ші 42 аралығында, яғни 10 тәулік жүргізіледі. Жиын барысында әскери міндеттілердің біліктілігін арттыру мақсатында теориялық пен практикалық әскери сабақтар және атыс оқу-жаттығулар өткізіліп, тактикалық арнай оқу-жаттығулармен қорытындылады. Теориялық және тәжірибелік сабақтар Ақтас полигонында ұйымдастырылады. Әскери жиынға қатысуға келген сарбаздардың жұмыс орны толықтай сақталады. Оған қоса арнайы төлем де қарастырылған. Күнделікті тамақтану мен киім-кешек және басқа да материалдық техникалық жабдықтау жағын Шымкент қаласы әкімдігінің жұмылдыру және аумақтық қорғаныс басқармасы мен азаматтық қорғанысты қамтамасыз ету орталығының бастығы қамтамасыз етіп бақылауға алған. Мұндай жиындардың жастардың отаншылдық сезімін арттыруға берері көп, дейді отставкадағы полковник. Әрбір ер азамат дүниеге келгеннен кейін оның басты міндеті елді қорғау. Сондықтан бүгінгі жастарға өздерінің әскери киімдерін киіп сапқа тұрғалы тұрған азаматтарға айтарым, әр уақытта отан қорғауға дайын болыңыздар. Өйткені далалық жиында ол жерде өздерінің жанұяларын бәрін қалдырып, бәрі далалық жиынға бара жатыр. Ол жерде мынау атыс қаруларының түрлерімен танысып, атыс өткізіп, арнайы өздерінің тәжірибелерін ары қарап дамытатын болады. Жиынға қатысып жатқан сарбаздар заманауи қару-жарақты қолдану тәсілдері өзгергенін айтады. Одан өзге физикалық тұрғыдан шынығып, әр ер адам үшін үнемі формада жүрудің маңызды екеніне тоқталды. Үйдегілерге айттым осындай. Отан алдында бұрышын өтеуге кетіп баратын 10 күнге. Мақұл деді, рұқсатын берді. Міне осында бүгінге бүгін таңда міне форма киіп, сумка алып, противогаз алып, қатардау жауынгер болып тұрмыз көшеді. Ол ер адамға әрдайым өз-өзінде ұстап отыру керек, әрдайым өз-өзін дайындап отыру керек. Ол кез келген жағдай болады ертең. Мен ойлаймын, что әр ер адам өз отан алдында бұрышын өтеу керек екен. Жиын барысында іс жүзінде қарулы шабуыл болған жағдайда қабылданатын шешімдер мен мемлекеттік маңызды мекемелерді қорғау барысынан арнайы сабақтар өткізіледі. Осылайша 16-25 42 аралығында 156 әскери міндетті қорғаныстың қыр сырына қанығып шыңдала түседі. Күнту Арынбек, Нұрберік Тұрғын, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.